Келесі. Тауарлардың жалпы сомаларын салыстырыңыз. Бұл жерде де барлығын қоссақ, қосып шығарсақ болады, немесе салыстырмалы түрде. Қараңыз, біріншісі 750, ал мынау 685. Демек, біріншісі көп. Мына бірінші санымыз. Ал мына жерде 690, ал келесі 745. Демек, бұл жерде 745 көп. Енді бұлардың қосындысы, қосындысын салыстыратын болсақ, 2-ін қосайық. 0, 12, 3, 14, ал мына жерде қосында 0, 4, 1440, 1430, демек, А қатарында сандар саны.